Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесін Қарағанды жұртыда барлық сән салтанатымен атап өтті. Қаланың орталық көшесінде ұйымдастырылған мерекелік шеруге 18 мыңнан астам адам қатысты. Олардың арасында аймақтағы барлық этномәдени бірлестіктердің, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері мен еңбек ұжымдары және жастар бар. Қолдарына жалауша ұстаған қалың жұрт Бұқар Жырау көшесін бойлай өтіп, тәуелсіздік алаңына жиналды. Осы жерде облыс әкімі барша қауымды мерекемен құттықтады. Қоғамдық келісім мен этнос аралық үлесімді сақтау баршамыздың алдымызда тұрған басты міндет. Елдегі саяси тұрақтылық, дінаралық, ұлтаралық татулық біздің басты байлығымыз, деді өңір басшысы. Елдің бірлігі жарасқан жер қашанда отады. Ал енді біздің кей жағдайда айтып жататын кездеріміз бар. Қазақстанда мереке көп, Қазақстанда той думан көп деп. Ал біздің қазақтың тарихына сүйенетін болсақ, бұл той, мереке, мейрамдар бұл қазақ халқының басын біріктіре түсетін, бір ынтымаққа шақыратын мерекелер бізге керек. Біздің жалпы қазақ халқы мерекеде отырып, үлкен ұлан асыр алдағы жоспарларын шешіп отырған.